Өңір шаруалары көктемгі дала жұмыстарына дайындалып жатыр. Биыл 722 мың гектар алқап игерілет. Оның кең жартысынан астамы дәнді дақыл болса, 35%-ке жоғы мал азығы. Өзгесі майлы дақыл және көкөніс. Бұл туралы облыс әкімдігінде өткен жиында айтылды. Ауыл шаруашылығы дақылдарының негізгі үлесі немесе 77%-ке жоғы әйтеке би, қарғалы, мәртөк және Хромтау аудандарына тиесілі. Облыс әкімі Оңдасын Оразалин ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілерді қажетті көлемде минералды тыңайтқыш, тұқым, жанар жағармай және өзге де ресурстармен уақытылы қамтамасыз етуді тапсырды. Жиын барысында егіс жұмыстарына қаржылай қолдау көрсету, егіс науқаны кезінде өрт қауіпсіздігі шараларын сақтау мәселесі де талқыланды. Қазіргі таңда Ақтөбе облысында шаруалар 2200 тонна минералды тыңайтқыш пен 210 мың литр гербицид сатып алуға келісім жасады. Ауыл шаруашылығы дақылдарының 38 мың тонна тұқымы құйылды. Техниканың дайындығы 97%-ті құрап отыр. Жиын барысында облыс әкімі өңір елді мекендеріндегі санитарлық тазалық пен абаттандыру жұмыстарын күшейтуді де талап етті. Осы аптадан бастап аудандарға хатпен кездесем, бірақ оның алдында қандай жағдайда деген уақытта шын айтсақ, жұмыстарымыздың мардымсыз екенін көрдік. Енді мына қалаға келетін болсақ, автокөлікшілер мен күнітіменен ескерту естуге кемі жоқ. Қолынан жұмысты алып, екі аптадан бері сенбек жұмыстарды жүргізіп жатыр. Үкіметіне олай да тазарту мәселесімен айналысқанның арқасында біраз жұмыс атқарғаны көрініп тұр. Ол енді жұмысты кім басқа бөлшіге жалғастыра берді. Әсіресе жаңа енді қоқысты шығарумен бірге ана көшелерді тазартқан уақытта байқап отқан шығарсың, ауа райының несіне өзгеруіне байланысты тез кеуіп кетті де шаңқада болды. Сол жағынан тротуарларды тазартып жатыр. Аудан әкімдері бәрі де ескертіп отырған. Аудан орталықтарынан бастап ана семіріп күн көрген жоқ, бүгіннен бастап өздері қолдарын күштерін бәрі жұмылдырып осы жұмыстар кірісіп отыр. Сол міндетті түрде мен баруым керек, бірақ не істерім керек осы. Осы аптадан бастап мен аудандардың бәрін де аралай бастаймын. Егер осындай қоқысты көрсететін болса, онда мені жақсы күтпеңдер.